Бүгін Орал қаласының Ақжайық футбол командасы Анталияда өткен соңғы оқу жаттығу жиыннан оралды. Осы мерзімге дейін жаңартып толыққан жергілікті аяқ топшылар құрамы біршама өзгеріпті. Негізінен команда өзіміздің футболшылардан құралғанымен, оның сапасында өнер көрсететін легионерлерде жоқ емес. Атап айтар болсақ, сибириялық Милан Еблан, жартылай қорғаушы ретінде Марушко Матич пен чехиялық Павел Султес, сондай-ақ шабуылшы ретінде Олег Храмцов Ақжайыққа қосылып отыр. Готовимся к 29 числу. Мы первый. Біз қазір 29-шы наурызда өтетін ел кубогының бірінші матчына дайындалып жатырмыз. Қарсыласымыз Мақтарал командасы. Ал 4-шы сәуірде ел чемпионаты оздырылмақ. Қазіргі кезде футболшылар құрамы нығайды. Қолда бар мүмкіндікпен жаттығып жатырмыз. Мақсатымыз қалайда премьер-лигаға шығу.